Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы Әзірет Сұлтан мешіті ұсынады. Жұма күнгі уағыз. Әузу биллахи мінәш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Иннал хамда лилла. Настаинуху ва настагфир. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته құрметті мұхтарам жамағат бүгінгі жұма намазға келген қадамдарыңыз сауаптан болсын Алла тағала бүгінгі күннің ғибадаттарын тілеген тілектерімізді қабыл етіп, өзінің ризалығына бөлесін. Иншалла бүгінгі сіздермен жұма намазының тақырыбын өтетін боламыз. Бұл адал кәсіп, ол құлшылық деген тақырыпта иншалла. Алла тағала Құранда «Аузу биллахи мінәш шайтанир раджим» بسم الله الرحمن الرحيم وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار إبراهيم сүресінде Алла тағала былай дейді Ол сендерге сұраған нәрселеріңді берді Яғни Алла тағала сұраған нәрселеріңнің барлығын берді дейді. Кулли мәсі әлтуму. Егер де Алланың нығметтерін сендер санайтын болсаңдар, есебіне жете алмайсыңдар дейді. Алла тағала. Шындығында адам әділетсіз және бойысын баушы болады дейді. Яғни кейбір адамдар. Сонда Алла тағала осы жерде, Алла тағала адам Аллаға бойысынбасын, бірақ өзінің тарапынан рызықты беруші екен. وَمَا مِنْ دَبَّتٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا Жерде қандай да бір жанды зат болған болса, оның рызықын Алла береді дейді. Ендеше рызық беруші, адамға сұрағанын беруші, ол құдіреті күшті Алла тағала. Және Алла тағала Құранда былай дейді. «Я юхәлләзіне әмәну, күлу мин тойибәті мә розақнакум, вәшкүру лилләхи ин күнтум тәбіяху тәбудун». Садақаллаху ләзім. Алла тағала айтады, «Ей иман келтіргендер, біздің рызық қып берген нәрселерімізден жақсысын жеңдер, адалын жеңдер. Және Аллаға шүкір етіңдер. Егер де шынайы түрде Аллаға құлшылық еткен болсаңдар дейді. Алла тағала рызықтың ішінде жақсысын жеңдер деп, ендеше осы жерде тазасын, халалын, адалын жеңдер деп Алла тағала не істеп отыр, бұйырып отыр. Тағы бір аятта Алла тағала былай дейді. Аузу биллахи мінәш шайтанир раджим. Уалақад мәккәннәкум фил арди, уәжәлнә ләкум фиха мааиш. Қалилан ма тәшкурун. Біз шындығында сендерді жерге орнықтырдық. Және сол жерде сіздерге күн көріс еттік дейді. Яғни жерде сендер күндеріңді көретін боласыңдар. Уа қалилум ма тәшкүрун. Бірақ та аз бөліктерін ғана шүкір етесіңдер дейді. Алла тағала бізді адам атаны жерге түсіріп, жерде бізді көбейтіп,
осы жерден маайш, яғни күн көрудің көзі қылып не істеді? Жаратқан екен. Сол рызықтардың барлығының берушісі Алла Тағала өзі екенін жоғарыдағы аяттардың барлығында түсіндіріп біздерге айтып жатыр. Тағы бір аятта Алла Тағала айтады: "Хуаллази жааля лакумул арда залулан фамшу фи манакибиха ва кулу мир ризқи". Ол сондай Алла жерді сендерге көмбіс етті, яғни жерді бағынатын етті. Біз жерді күтіп, баптап, бағбандық қылып, егін ексек, сол жерді бізге зәлулан көмбіс етті, көнетін етті, дейді Алла Тағала. Фамшу фи манакибиха. Ендеше сол жердің айналасында жүріңдер, рызықты іздеңдер. Ва кулу мир ризқи. Және рызықын жеңдер. Ва илайхин нушур. Және сендер оған қайтасыңдар. Деп Алла Тағала тағы да осы жерде жерді бізге бағындырған адам әрекет еткен болса, сол жердің үстінен рызықы оған жеткілікті екендігін Алла Тағала осы Құранның аятында баяндап отыр, меңзеп отыр. Енді жалпы ислам діні бұл еңбекке, кәсіпке, адал іске, амалға шақыратын дін. Және бұның керісіншесі, яғни жалқаулық, жұмыссыздық, болмаса еңбек етпеу, бұлардың барлығын пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам және ислам діні сөккен. Яғни ол дұрыс емес. Мұсылманның жалқау болуы, мұсылманның еңбек етпеуі ол дұрыс емес амалдардан екендігін Алла Тағала пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам да өзінің хадистерінде баян етті. Солардың бірі Алла Тағала бір адамдарды баяндайды. Ол қандай адамдар? Яғни сол адамдар нағыз садақаның көмектесуге лайықты адамдардың иесі екендігін баяндай келе Алла Тағала Құранда лил фуқара иллазина ухсиру деп басталады. Сол аятта яхсабухумул джахилу агния минат тааффуф. Білмегендер оларды ойлайды дейді. Олар бай адам деп ойлайды дейді. Минат тааффуф. Тарифухум бисимахум. Білмегендер оларды абырой сақтағандықтарынан бай деп ойлайтын. Пақырларға беріңдер дейді. Яғни олар шынайы қиналып жатқандығын, немесе шынайы фақырлықта екендігін Алла Тағала айтады, олар көрсетпейді дейді. Адамдар оларды бай деп ойлайды дейді сыртқы бейнесінен. Бірақ олар не істемейді? Жаңағы өздерінің мұқтаждықтарын адамдарға көрсетпейді дейді. Мақтап отыр Алла Тағала. Және Алла Тағала айтады: "Тарифухум бисимахум". Олардың жүздерінен байқайсыңдар дейді. Олардың жақсы адам екен, шынайы ықласты адам екендерін жүздерінен байқайсыңдар. "Ла ясалунан наса илхафа". Олар адамдарға жабысып сұрамайды дейді. Қараңыздар. Олар адамдардан жабысып қалмай сұрампаз болмайды дейді. Сыртынан олар бар жеткілікті дүниесі адам сияқты, өзінің абыройын олар сақтайды, төмен түсірмейді, және адамдардан жабысып сұрампаздық жасамайды дейді Алла Тағала. Уама тунфику мин хайрин. Қандай да бір хайырды жұмсасаңдар дейді Алла Тағала. Яғни сондай адамдарға фа инналлаха бихи алим. Шындығында Алла Тағала оны біледі дейді. Осы аяттың астарында Алла Тағала мұсылман адамның сұрампас болмау керек екендігін меңзеп отыр. Сол сифатты, яғни қол жайып, көрінгеннен сұрай беріп, немесе жеңілдің үстімен, ауырдың үстімен, жеңілдің астымен жүру дұрыс емес екендігін осы жерде Құранның аяты сіздермен біздерге баяндайды. Керісінше еңбек етіп, ізгі амалдар жасаған ол қайырлы іс, пайғамбардың үйреткен жолы екендігін осы жерде баяндап отыр. Енді біз тарихқа көз жүгіртетін болсақ, Адам атадан бастап барлық пайғамбарлардың өздерінің кәсіптері болған. Адам ата мысалы егіншілікпен айналысқан, Нұх пайғамбар ұста болған,
İdris Peygamber tegınşı bolgan, Musa Aleyhisselam koy bakkan, şopan bolgan, İbrahim Aleyhisselam karamaldı bakkan, yani sıyır, onun da özünün kəsibi bolgan, İsa Peygamber adamdardı yemdegen, yani barlıq Peygamberlerden özlerinin amaldarı, özlerinin kəsipleri bolgan. Solardın içinde Davud Aleyhisselam da zerger bolgan, temirden buyumdar jasaydı, sauttar jasaydın bolgan. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin özü de ne bolgan? Yani özünün kəsibi bolgan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin peygamberlikka deyin Hadija anamızdın saudasın Şam elinde jürgüzgendigin barşamız Sira'dan Peygamberimizdin ömür bayanından bilemiz. Adal, taza, saudari gerekenin Maysara ne istedi Hadija anamızga aytıp kelgendigin biz bilemiz. Kanday ol saudada adal ekendigin körsetken. Және Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның мынандай бір хадисі бар. Мә баъасаллаху набиян илля раа аль-ғанама. Алла Тағала қандай да бір пайғамбарды жіберген болса, қауымдарға, адамдарға илля раа аль-ғанама. Олардың барлығы қой баққан еді дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады. Ва қала асхабуху сол кезде сахабалардың bir yeri aytadı. Ve ente ya Resulallah, sen de koy baktın ba dedi. Ve ana, men de naam kuntu ar'aha kararita li ahli Mekke dedi. Men de koy bakkan edim dedi. Kararit, bolmaşı bir akşağa, yani Mekke'nin halkının koyun bakkan edim dedi. Men de janağa şopan bolgandığın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sol iste arlan bağandığın yani barlıq paygambarlardan karapayım osunday her paygambardan kəsibi bolgandığın paygambar sallallahu aleyhi ve sellem bayan etti. Mine paygambarlardan mektebi osulay bolgan. Yende paygambar sallallahu aleyhi ve sellem'nin nanday bir hadisi var. Anil Miqdad ibni Ma'di Yakrab radiyallahu anhu den rivayet etledi. Paygambar sallallahu aleyhi ve sellem bılay deydi. Ma akala ahadun ta'aman qat hayran min ayyakula min amali yadayhi. Adam dedi, eş bir adam öz kol yengbegimmen tapkan tağamdan hayırlı tamaqtı jegen emes dedi. Eş bir adam öz yengbegimmen tapkan tamaqtan hayırlı tamaqtı jegen emes dedi. Ardaqtı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ve inne nebiyallahi Davud aleyhisselam kana ya'kulu min amali yadayhi. Yani Allah'ın peygamberi Davud aleyhisselam da özünün kolum men eğbegim men tapkan tamaktı gana jeytin yedi degen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Bukhari'den kelgen rivayette. Бұл жерде жоғарыда айттық, барлық пайғамбарлардың өздерінің кәсібі болған. Бірақ сол пайғамбарлардың ішінде жоғарыда хадисті үңілетін болсаңыздар, ешбір адам өзінің еңбегімен тапқан тамақтан хайырлы тамақты жеген емес. Және Дауд алейхиссаламды бүкіл, мысалы 25 пайғамбардың есімі Құранда аталған болса, тағы да бірнеше қауымдарға біз білетін, біз білмейтін пайғамбарларды Алла Тағала не істеді? Жіберген болатын қауымға. Солардың барлығының ішінен Дауытты ерекше айтып отыр Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Неге деген сұрақ туады? Сонда Дауд алейхиссалам негізі патша болған екен. Басшы болған. Яғни басшы болғаннан кейін әрине бір елді басқарғаннан кейін оның бүкіл жағдайы бар дегенсіз. Бірақ сол басшы бола тұра қарамбайымдылықты қараңыз. Ол өзі тамақ жеген кезде өзінің балаларын тамақтандырған кезде тек қана өзінің қолымен жасап еңбекпен тапқан тамақты ғана жеген. Сонда сондай басшылықта патша бола тұра. Яғни бұл қарапайымдылықты және ерекшеліктікті не істейді? Көрсетеді екен. Сонда хайырлы тамақ, яғни бойға сіңетін берекелі тамақ қол мен еңбекпен келген тамақ екендігін Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям баяндап отыр.
Тағы бір хадисте Абу Хурайрадан риwayat етілген хадисте пайғамбарымыз былай дейді: "Хойрул касби касбу ядил амил иза насаха". Кәсіптің ең хайырлысы ықласты жұмысшының қол еңбегі деген екен. Ықласты жұмысшының қол еңбегі кәсіптің хайырлысы деген. Яғни кәсібіне адал болған. Және пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямнан тағы бір сахаба келіп былай деп сұрайды: "Я Расулалла, ей Алланың елшісі, айюл касби атыяб, кәсіптің қайсысы жақсы?" деп пайғамбарымызға сұрақ қойған екен бір сахаба. Сонда ардақты Алланың елшісі былай дейді: "Амалур раджули биядихи ва куллу байин мабрур" дейді. Пайғамбарымыз ол дейді, қандай кәсіп жақсы дегенге, ол кісінің өз қолымен жұмыс жасауы және барлық ізгі сауда деген екен. Яғни өз қолымен еңбек етіп жұмыс жасаған ең жақсы кәсіп. Екіншісі адал, таза, ізгі сауда деп пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям баяндаған. Енді пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям осы сауданы Алла Тағала Құранда айтады: "Сендерге Алла Тағала сауданы адал етіп, өсімді харам етті" деген Алла Тағаланың сөзі бар. Сонда адал саудагер туралы пайғамбарымыз былай дейді: "Әт-тәжиру садуқ, әл-әмин, маан-набийина, уас-сиддиқина, уаш-шухада" дейді Термизиден келген хадисте. Пайғамбарымыз шыншыл, аманатқа қиянат жасамайтын саудагер ол пайғамбарлармен, шыншылдармен және Алла үшін дүниеден өткендермен, шәһиттермен бірге болады деген екен. Қараңыздар, өзінің саудасында шыншыл болса, өзінің саудасында аманатшыл болса. Біз тарихтан білеміз, Абу Ханифа рахимахулла, ол кісіде үлкен ғалым бола тұра өзінің кәсібі саудасы болған. Бірде сатылып жатқан киімдерінің арасында бір ақауы бар, кемістігі бар, жыртылған ба жері киімі болады. Сөйтіп Абу Ханифа басқа жерге барардың алдында сатушыға айтады: "Сіз сатқан кезде мынау кемістікті, мынау киімнің осындай айыбы бар" деп айтып беретін бол, айтып сататын бол дейді. Сөйтіп Абу Ханифа кетеді. Біраз уақыттан кейін кешкісін келіп, сауда қалай болды деген кезде, "Өте жақсы болды, барлығы өтті, үлкен табысқа ие болдық, қол жеткіздік" дейді. Сонда Абу Ханифа сұрайды: "Сен бағана мен айтып ескертіп кеткен адамға киімнің ақауын айттың ба?" дейді. Сонда сатушы тұрып: "Жоқ, менің есімнен шығып кетіпті" дейді. Сонда Абу Ханифа тұрып айтады: "Ендеше мынау барлық табыс бізге адал болмайды" деп тарқатып жіберген екен. Көрдіңіздер ме, қандай саудаға жаңағы адамдармен қарым қатынаста адал болған. Өйткені бұл біздеге дейінгі үлкен мұсылмандардың, ғалымдардың барлығы білген. Пайғамбарымыз айтады: "Мән ғашша фәләйса минна", кім бізді алдаған болса, ол бізден емес дейді. Кім мұсылманды алдаған болса, ендеше ол бізден емес деп пайғамбарымыз қатты ескерту сөзін айтқан болатын. Сондықтан да осының барлығын өзегінен өткізіп, ғұламалар, ізгі адамдардың барлығы осылардың барлығын ескерген. Тағы бір пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның хадисінде пайғамбарымыз былай оқиғаны сипаттайды. Бірде бір адамның қол жайып сұрап жатқанын көріп, ол нәрсенің дұрыс еместігін біліп, кейін сол адамнан сұрайды: "Үйіңде не бар?" дейді. Сонда айтады: "Бір арқан ба, ыдыс па, сондай бір заттар бар екен. Ендеше үйімде түк те жоқ, тек осы нәрседен басқа" деп. Кейін соны алдыртып, жаңаға сатып, балтаның басын алдыртып, сап беріп, саптатып: "Міне мынау балта, қолыңа мынау арқанды ал да тауға барып ағаш теріп, оны буып сат" дейді. Сөйтіп соны істеген екен, сөйтіп табысқа жеткен екен. Сонда пайғамбарымыз айтады: "Шындығында адамның" дейді, "балтасын алып, жаңағы жібін алып, арқасына ағаш тасып жүріп, сатып нафақа тапқаны
adamlardan kol jayıp sırağandan jaksı dep paygambarımız aytkan eken. Көрдіңіздер ме? Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзінің айналасындағы адамдардың барлығын еңбекке шақырған. Тіпті бір сапарда келе жатқан кезде Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сахабалармен бір елді мекен, бір жерге тоғайға тоқтайды. Тоқтаған кезде біреу айтады: "Мен ас пісіремін" дейді. Біреу: "Мен ананы дайындаймын, мен мынаны дайындаймын" деген кезде Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Ва алайя джамул хатаб" Al men bolsam ağaş jinaymın degen eken. Көрдіңіздер ме? Ол өзі де солай еңбек етіп сахабаларға іс жүзінде көрсете білген. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның өмірінде осындай үлкен мәселелер, оқиғаларға толы. Және Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бірде сахабалармен отырған кезде бір адамның қайратты, жігерлі өтіп бара жатқанын көреді. Yani жүрісінен бойында қайрат бар екендігін, бойында жігер бар екенін көреді. Сонда Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям және сахабалары сол жағдайды көріп, сахабалары Пайғамбарымыздан былай деп сұрайды: "Я Расулалла, лау кана хаза фи сабилилла" дейді. Ей Алланың елшісі, осы қайраттылық, осы жігерлілік Алланың жолында болса ғой деп айтқан екен. Bir жағынан сұрақ, екінші жағынан жаңағы бір үміт ретінде. Осы жігерлік, осы қайраттылық Алланың жолында болса ғой дейді. Сонда фақала Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям: "Ин кана хараджа яс'а аля валадихи сигаран, фахуа фи сабилилла". Егер де ол кішкентай балаларына напақа табам деп шыққан болса дейді, ол адам Алланың жолында дейді. Қараңыздар, семьясын асырайым деп кішкентай балаларына тамақ беремін деп сүйтіп жігерленіп үйден шыққан болса, фахуа фи сабилилла, ол Алланың жолындағы адам дейді. Алла Тағала, Алла Тағаланың елшісі. Ва ин кана хараджа яса аля абавайни шайхайни кабирайни фахуа фи сабилилла. Ал егер де үйінде қарт ата-анасы болып, сол қарт ата-анасына нафақа іздеймін деп шыққан болатын болса, фахуа фи сабилилла, ондай адам да Алланың жолында дейді Пайғамбарымыз. Ва ин кана яса аля нафсихи юиффуха фахуа фи сабилилла. Және егер ол дейді Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям өз басынан кедейшіліктен сақтау үшін шыққан болса, яғни біреуге сұрампаз болып қалып еңбек етпесем сұрампаз сұраушы кедей болып қалам деп сөйтіп сондай нәрседен таза болайын деп үйден шыққан болатын болса, фахуа фи сабилилла, ол адам да Алланың жолындағы адам дейді Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Ендеше біреуден сұрамайтын болам, біреуден қол жаймаймын деп еңбек сөйтіп сондай дәрежеге түсіп кетпейін деп үйінен шыққан адам Алланың жолындағы адам екен. Және ва ин кана хараджа риаан ва муфахаратан фахуа фи сабили шайтан. Ал егер де кімде кім рия, біреуге көрсету үшін, мақтаныш үшін осылай жігерленіп жүгіріп жүрген болатын болса, ол шайтанның жолында дейді. Қараңыздар, ендеше семья үшін нафақа табам деп, адал еңбек етем деп шыққан болса, қарт ата-анасына дәрі-дәрмекке, олардың тамағына еңбек етем десе, немесе кедейліктен түсіп, біреуден қол жаймайтын болам деп сондай ниетпен үйден шыққан болса, сол адамның барлығы Алланың жолындағы адамдар екендігін Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадисінде баяндап отыр. Енді Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның мынандай бір хадисі бар. Жаңағы бір адам болады дейді. Ютилу сафара ашаса ағбара дейді. Бір адам болады дейді, үлкен сафардан шашы ұйпа-тұйпа, ағбар, үсті басы шаң дейді. Ямудду ядайхи иләссәмә Я Раб, Я Раб. Сөйтіп ол адам қолын көтеріп, "Ей Раббым, ей Раббым" деп Алладан сұрап дұға қылады дейді. Ва матамуху харам. Жеген тамағы харам. Ва машрабуху харам. Ішкен сусыны харам. Ва мәлбасуху харам. Киген киімі харам. Ва гуззия бил харам. Және хараммен өскен адам дейді. فَأَنَّ يُسْتَجَبَ لَهُ. Қалай Алла Тағала оған жауап береді дейді. Қараңыздар,
ішкені, жегені, киінгені, өскеннің барлығы харам болатын болса, қалай ол я Раб, Алла, я Раббым берш десе, қалай оның дұғасын қабыл етеді дейді. Ендеше біздің жасап жатқан еңбегіміз, киім киісіміз, оның адал болуының барлығы біздердің дұғамыздың қабыл болуына себепкер екенін осы жерде Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам баяндап отыр. Сондықтан да біздің дұғамыз қабыл болсын десек, біз ең бірінші дұрыс жүруіміз керек. Аллаға иман келтіргеннен кейін түзу жүруіміз керек. Түзу жүру ол тек қана намаз, ораза, зекет қана емес, жалпы қоғамда, қарым-қатынаста, жұмыста біз исламның көрінісін біз сол жүрген жерде көрсетіп жатқан адам екендігін біз екендігімізді ұмытпауымыз керек. Және Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның тәрбиесін көрген сахабалардың бірі, екінші үлкен халифа болған Омар радиаллаху анхудан бірнеше асыл сөздер қалған. Сол Омар радиаллаху анхудың бір екі сөзін келтіре кетейін. Ла яқуд ахадукум ан талабир ризк ва якул аллахум урзукни фақада алимтум анна самаа ла тумтир захабан ва ла фидда дейді. Хазіреті Омар, сіздердің біреулеріңіз Алладан алтын, көктен алтын және күміс жаумағанын көре тұра дейді. Уа Алла мені ризықтандыр деп, ризығын іздеместен құр отырмасын деген екен. Яғни біз баршамыз білеміз жаңағы күміс пен алтын төбеден жаумайтындығын. Осыны біле тұра дейді, бір жерде отырып ризық сұрамасын дейді. Яғни Алладан сұрағаннан кейін фамшу фил арди, жерге не істеу керек? Тарап кету керек. Іс әрекетін жасау керек. Сонда не істейді? Алла Тағала берекетін береді. Және Омар радиаллаху анхудың тағы бір сөзі: "Инни ла арар раджула файуъджибуни". Мен бір адамды көрем дейді, мені таң қалдырады дейді. Бір адамның іс әрекетін көреді, сол мені таң қалдырады дейді. "Фақулу алаху хирфатун?" Сосын мен сұраймын дейді, бұл адамның кәсібі бар ма? Жұмысы бар ма? Жұмыс істей ме деп Омар айтады, сұраймын дейді. Сонда фаин қалу, егер де олар маған айтса дейді, ля, жоқ, ол жұмыссыз адам, оның кәсіп ештеңесі жоқ десе, сақата мен айни дейді, ол адам менің көз алдымда түсіп кетеді дейді. Қараңыздар, қандай әдемі киініп, әдемі жүрген болса да, бірақ кәсібі еңбек жоқ болса, ол адам менің көз алдымнан не істейді, түсіп кетеді деген екен. Және Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтады, لا تزال قدم عبد يوم القيامة حتى تسأل عن أربع. Адамның аяғы қияметтің алаңын босатпайды, қашан төрт нәрсе сұралмайынша дейді. عن عمره فيما أفنى. Оның бүкіл өмірі жөнінде сұрайды, қалай өткізді. وعن شبابه فيما أبلى. Және жастық шағы жөнінде сұрайды, қалай ол адам жастық шағын өткізді. وعن ماله من أين اكتسب ва иля айна анфақа. Және дүниесі жөнінде сұрайды, қалай ол дүниені ол әкелді, тапты. Ва иля айна анфақа, және қандай жолға жұмсады. Я, әрине халалдан жинауы мүмкін, бірақ дұрыс исраф жолға, дұрыс емес жолға не істеуі мүмкін, жұмсауы мүмкін. Өзіне келіп қол жайып тұрған қиналған бауырына бөлмеуі мүмкін, көріп тұрып бұлардың барлығы артында сұрауы бар екен. Уа ан илмихи мада амила бихи, және білімі жөнінде сұрайды, сол біліммен қандай амал жасады, білгенімен осы жөнінде сұрайды дейді. Құрметті жамағат, қазақта мынандай бір сөз бар: әке көрген оқ жонар, ана көрген тон пішер дейді. Әкенің еңбек еткенін көріп өскен бала да ол да еңбекқор болады, ананың еңбек еткенін көріп өскен қыз да ол да еңбеккер болады. Қазақта көрген көп жасағаннан емес, көп көргеннен сұра дейді. Және қазақта көргенсіз дегеннен ауыр сөз жоқ адамға айтатын. Сондықтан да жалпы біз балаларымызға, айналамыздағы бауырымызға еңбектің қалай жасалу керек екен, қалай келетіндігін көрсетуіміз керек. Оны егер көрсетпесе, балаларымыз біздің келіп жатқан дүниенің қалай келгенін, қадірін білмесе, ол сіздің қанша дүниеге әкелсең де сол дүниемен ол қуанбайтынын көресіз. Сондықтан да иншалла Алла Тағала баршамызға Алланың әмірін орындаған,
Пайгамбарыбыздың жолымен жүрген мусулмандардан болып, ізгі амалдар, еңбек етуімізді Алла Таала нәсіп етсін. Алла Таала ниетімізді қабыл етіп, өзінің ризалығына бөлесін. Субханакаллаһумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илайк, бирахматика арханар рахимин.